Бәріне сәлем, ертен балаларымның әкесі вақтадан келетін күн, соған жасайтын шаруа шаш етектен, үй жинау керек, тамақ пісіру керек дегендей, бірінші балаларыма таңғастарын бәрліған беріп алайын деп шештім. Жаңа жылдың алдында отбасымызбен бір фотосессияға бару керек еді. Өмірімізде фотосессия жасап көрмеппіз, бірақ отбасымызбен ол не екенін де білмейміз ғой. Күні бойы сандалып, ас бөлмемде жүріп, қандай тамақ пісірсем екен, жолдасым енді вақтадан керек, анау-мынау пирог, тәттілер пісіріп қойғым келеді ғой. Енді жанына 15 күн жағына вақтада болғаннан кейін тамақ жегісі келеді, ет ассам ба, білмеймін енді қандай тамақ істерімді басым қатып жүріп, бала-шағама ас таңғастарын беріп, каша істеп, оны шайды суытып беріп, кішкентайға үлгеріп жатырмын. Енді қазір арасында атаға тамағын беріп келем таңғасын, содан кейін барып соңында өзім қалам, асықпай ішкен жақсы көремін негізі менше. Сөйтіп атама кашасына кеп бердім, шайын суытып сөйтіп бердім, өзі ары қарай іше берсін деп. Содан енді нан жоқ екен, қарасам наным бітіп қапты, қой нан ашып тастайын деп қантымды қостым, қаймақ бар екен кішкене, қаймағымды барлығын араластырып жақсылап жұп-жұмсақ қамыр илеп кеттім. Енді кешкісін дайын ыстықтай нан жесін деп, мына жерде Аяшқа өзінше пол жуып маған көмектесіп жүр. Біраздан кейін Аяшқаны ұйықтатып магазинге жүгіріп барып келіп продукт алып келдім. Соның өзінде не алсын, не істесем екен, жолдасыма қандай тамақ істеп берсем екен деп ойланып жүрмін. Егер сіздер де осылай бастарыңызды қатырып, қандай тамақ істелеріңізді білмей жүрсеңіздер, менің промокодымды пайдалану арқылы Яндекс.Едадан 5000 теңгеге заказ берсеңіздер, сіздерге 2500 теңге скидка плюс доставка тегін, тапсырыс беріп үлгеріңіздер. Ары қарай оқырмандарыма арасында распаковка жасап та үлгеріп жатырмын, бірақ сонда да не пісірсем екен деп басым қатты ғой. Қандай ерекше тамақ пісірсе болады, свежий еттен комментария жазып кетіңіздер. Мында қайнағам тырнағымды алып бер деген соң тырнағымды алып үлгеріп